Анкабут сүресі аса қамқор ерекше мейірімді алланың атымен бастаймын. Әлиф бастаймынәм адамдар иман келтірдік деумен ғана сыналмай қала береміз деп ойлай ма шынында олардан бұрынғыларды да сынағанбыз алла әлбетте шыншылдарды да өтірікшілерді де әбден біледі жамандық істегендер бізден азабымыздан құтылып кетеміз деп ойлай олардың өкімі ойлаған ойы неткен жаман. Кім аллаға жолығуды үміт етсе алланың оған белгілеген уақыты жетіп келеді. Алла толық естуші білгір кімде кім дегім күрессе жақсылыққа құлшынса ол өз пайдасы үшін күреседі алла әрине бүкіл әлемнен беймұқтаж иман келтіріп ізгі іс -әз істегендердің күнәларын мүлде жоямыз да өздерін істеген істерінің ең жақсы жағынан сыйлаймыз. Адамдарға ата анасына жақсылық істеуді бұйырдық егер атаның сені өзің білмейтін нәрсені маған серік етіп қосуға зорласа онда оларға бой ба? сендер менің дәргахыма қайтарыласыңдар сонда өз істегендеріңді сендерге айтып береміз иман келтіріп ізгі іс істегендерді жақсылардың қатарына қосамыз кей адамдар аллаға сендік дейді алла жолында машақат тартса адамдардан келген кесірді алла жіберген азаптай көреді егер раббыңнан бір медет келсе біз расында сендермен бірге едік дейді алла әлемдегілердің көңіл көкейлеріндегіні жақсы білмей ме алла шын жүректен иман келтіргендерді де анық біледі екі беткейлерді де анық біледі кәпірлер мүміндерге сендер бізге біздің дінімізге ілесіңдер күнәларыңды біз көтерейік деді іс жүзінде олар мұсылмандардың ешбір күнәсін көтермейді олар анық суайттар олар өз жүктерінде, оған қоса басқа жүктерді де өз күнәсімен бірге аздырушылардың да күнәсін көтереді олар қияметте жаранды жалған сөздері үшін сөзсіз сұраққа тартылады біз расында нухты қауымына пайғамбар етіп жібердік олардың ішінде елу жылы кем мың жыл тұрды елі залым болғандықтан пұтқа табынып нухтың үгітін қабылдамағандықтан оларды топан су басып қалды нухты және кемедегілерді құтқардық та бұл уақиғаны топан су апатын бүкіл әлемге ғибрат қылдық ибраһимді да қауымына пайғамбарлықпен жібердік сол кезде ол қаумына айтты аллаға құлшылық істеңдер және одан қорқыңдар егер білсеңдер сендерге сол ғайырлы. сендер алладан шеттеп пұттарға ғана табынып жүрсіңдер және өтірікті ойдан шығарып жүрсіңдер алладан шеттеп табынғандарың сендерге ризық бере алмайды ризықты алланың қасынан іздеңдер аллаға құлшылық қылыңдар шүкірлік етіңдер оныңдаргахына қайтарыласыңдар. сендер мені өтірікке ұйғарсаңдар онда сендерден бұрынғы үмбеттер де пайғамбарларын өтірікке ұйғарған болатын пайғамбардың міндеті тек алланың әмірін айқын жеткізу ғана олар алланың күллі жаратылысты әуелде қалай жаратқанын одан соң өлгеннен кейін оны қайта тірілтетіндігін көрмеді ме аллаға бұл оңай жер жүзін аралаңдар алланың жаратылысты қалай бастағанын көріңдер одан соң алла оларды қайта барлыққа келтіреді расында барлық нәрсеге алланың құдіреті қаптап жетеді алла қалаған адамын азаттайды, қалаған адамына рахым етеді түбінде оның алдына қайтарласыңдар. сендер мейлі жерде мейлі көкте болыңдар Алланың азабынан бұлтара алмайсыңдар сендерге алладан басқа доста медеткерде медеткер де жоқ алланың аяттарын және қияметте алламен қауышуды мойындамағандар әне солар менің рахметімнен күдер үзеді әне солар қиналысты азапқа душар болады Ибрахим қауымының жауабы ибраһимді өлтіріңдер немесе өртеңдер деу ғана болды алла оны оттан құтқарды ибраһим отқа тасталғанда алла оттың ортасын күймейтінде етіп салқындатып қойды мұнда сенген елге ғибраттар бар екені даусыз ибраһим қаумына айтты сендер дүние тіршілігінде араларыңдағы достыққа сеп болсын деп алладан безіп пұт бұрқандарыңды жасап алдыңдар бірақ кейін қиямет күнінде біріңе бірің қас болып біріңе бірің қарғыс айтасыңдар барар орындарың тозақ болады да сендерге ешбір медеткер шықпайды лут ибраһимге оның дініне иман келтірді ибраһим мен сөзсіз раббым жаққа ауамын ол расында аса үстем хикмет иесі оған сақты яқубты нәсіп еттік оның ұрпақтарына пайғамбарлықты және кітапты көктен түскен кітаптарды арнадық әрі өзіне бұл дүниенің сый сияпатын бағыштадық ол ақыретте де әрине жақсылардан болмақ лутты өз қауымына пайғамбар етіп жібердік сол кезде ол қауымына айтты сендер расында өздеріңнен бұрын әлемде ешкім істемеген көргенсіздік істеп жүрсіңдер сендердің әйелдерге жуымай еркекке шабуларың жол кестілік істеулерің топтасып әшкере арсыздық істеулерің шартпа? па қауымның жауабы егер шыншыл болсаң қане алланың азабын келтіріп көрші деу болды лут раббым бұзық елге қарсы маған жәрдем бере көр, деді елшілеріміз періштелер ибраһимге қуаныш хабарын әкелген кезде біз мына қаланың садумның халқын құртамыз өйткені оның халқы шынында залым болды деді ибраһим рас ол арада лут та бар ғой деді періштелер ол қалада кімдердің бар екенін әбден білеміз оны лутты және оның отбасын құтқарамыз тек әйелі ғана жазаланатындардың ішінде қалады деді елшілеріміз лутқа келген кезде лут қауымының бәдахлтық сұмдықтар істеуінен қынжылып олар жөнінен қысылды көкірегі тарылды өйткені періштелер келбетті жас жігіттер бейнесіне еніп келген еді олар айтты қорықпа да күйзелме біз сені және отбасыңды сөз жоқ құтқарамыз тек әйелің ғана жазаланатындардың ішінде қалады. бұл қаланың халқына бұзықтығының сазайына көктен пәле жаудырамыз ақылға салар қауым үшін біз бұдан шынында ғибрат аларлық айқын белгі қалдырдық өз туысы шұғайыпты мәдиянға пайғамбарлықпен жібердік Шұғайып уа жұртым аллаға құлшылық қылыңдар ақырет күнінен қорқыңдар жер жүзінде бұзықтық сорақылық істемеңдер деді олар шығайыпты мойындамады сонымен қатты жер сілкіну апаты келді де олар тұрған жерлерде серейіп қалды Қаттар мен самуттарды да типыл қылды. расында бұл олардың типіл болғандығы жұрттарынан ақ байқалады сайтан олардың қылығын өздеріне абзал көрсетті оларды тура жолдан тосты олар көріп тұрса да мұны ақылдарына салмады Қарын, перғауын хамандарды да жойдық шынында мұса оларға айқын дәлелдер әкелген еді бірақ олар жер жүзінде астамсыды да, сонда да азабымыздан қашып құтыла алмады солардың бәрін күнәлі болғанынан жазаладық олардың кейбіреуіне тас шаудырдық, кейбіреуін ащы дауыспен жойдық кейбіреуін жерге жұтқыздық кейбіреуін суға батырдық оларға алла әділетсіздік істемеді олар өздеріне өздері зұлымдық істеді алладан өзгені ие тұтқандардың мысалы жесір өрмекшінің ұя жасағаны сияқты үйдің ең осалы өрмекшінің торы егер олар білер болса алла олардың өзінен өзге нендей нәрселерге табынып жүргенін біледі алла жеңімпаз хикмет иесі біз адамдар үшін келтірген осы мысалдарды тек білімділер ғана түсінеді алла көк пен жерді хақ жаратты мұнда расында мүміндер үшін дәлел бар Эй, мұхаммед өзіңе уақи етілген кітаптан құраннан оқы және рүкіндерін толықтап намаз өте намаз расында жиіркенішті істерден және жамандықтан тияды. алланы еске алу басқа құлшылықтың бәрінен ұлы алла сендердің барлық істеріңді біліп тұрады іштеріңдегі залымдық істегендерден басқа кітап иелерімен ең тамаша жосында ғылыми сыпайы талас жүргізіңдер оларға өзімізге түсірілгенге де сендерге түсірілгенге де иман келтірдік сендердің құдайларың да біздің құдайымызда да біреу ақ, біз соған бой ұсынушылармыз деп айтыңдар «Эй, мұхаммед сол сияқты сенен бұрынғыларға кітап түсіргеніміздей саған да кітап түсірдік біз кітап түсіргендерден де яхудей насаралардан да оған құранға сенетіндер бар және мыналардан да меккеліктерден де оған сенетіндер бар біздің айтарымызды тек кәпірлер ғана мойындамайды сен бұдан бұрын кітап оқымаған қолы хат білмейтін адам едің егер сондай кітап оқи алатын хат жаза алатын кісі болсаң онда тоң бойын қарсыласушылар тіпті де күмәнданар еді олай емес құран ғылым бағыш етілгендердің жүрегінде сақталған айқын аяттар біздің аяттарымызды тек залымдар ғана мойындамайды олар оған раббынан қалайша мұғжизалар түсірілмейді деді сен мұғжизалар тек қана аллада мен тек әшкере ескертуші ғанамын деп айт оларға әрдайым оқылып тұрған кітапты саған түсіруіміздің өзі жеткілікті емес пе мұнан артық нендей мұғжиза болмақ бұл кітапқа иман келтіргендер үшін рахмет және уағыз насихат бар екені шүбәсіз айтып қой мені мен сендердің арамыздағы куәлікке алла жеткілікті көкпен жердегілердің күллісі оған аян жоққа сеніп аллаға қарсы келгендер міне осылар қашан да зиян тартатындар. олар сенен азаптың шапшаң келуін сұрайды оның белгіленген мерзімі болмаған болса ғой оларға азап өздері тілеген кезде сөз жоқ келер әрине азап оларға ойда жоқта тосыннан келеді олар азаптың тездетілуін тілейді қиямет күні жаһаннәм кәпірлерді сөзсіз қоршап тұрады сол күні азап олардың төбесінен де аяғының астынан да қаптап кетеді алла оларға өз қылықтарыңның сазайын тартыңдар дейді Әй мүмін пенделерім жерім расында кең қай жер кең болса сол жерге барып маған қолшылық етіңдер әрбір жан иесі өлімнің дәмін бір тартады да біздің алдымызға қайта келеді иман келтіріп жақсы істегендерді қалайда жәннәтті, іргесінен бұлақтар ағып жататын сарайларға орналастырамыз олар онда мәңгі тұра береді жақсы іс істегендердің сыйлығы неткен жақсы десеңізші Олар сабыр тақат қылып барлық істе раббыларына ғана сүйенеді жан жануарлардың көбі өз ризығын өзі көтермейді Олар және сендерді Алла ризықтандырады. ол бәрін естіп біліп тұрады егер олардан кәпірлерден аспан мен жерді кім жаратты ай мен күнді кім ырқына көндірді деп сұрасаң олар сөзсіз алла деп жауап береді сөйте тұра неліктен аллаға құлшылық етуден бастартады. алла қалаған адамының ризық несібесін молықтырып та тапшы қылып та қояды алла арасында барлық нәрсені біліп тұрады егер олардан көктен су жаудырып өлі жерді тірілткен кім деп сұрасаң олар алла деп жауап береді сен барлық мақтау аллаға тән деп айт бірақ олардың көбі түсінбейді дүние тіршілігі тек ойын күлкі алданыш ғана ақырет тұрағы ғана шынайы тіршілік тұрағы болмақ олар білетін болса олар кемеге түскен кезде ғана шын ықыласымен аллаға жалбарынады ал алла аман есен құрғаққа шығарған кезде табан да оған серік қосады алланы ұмытады олар берген игіліктерімізге күпірлік етіп қалған өмір қызығына кенеліп те тұрсын бірақ істің соңында әлі ақ түсіністік болады олар мүшіріктер атырабындағы адамдар айналып жайланып жатқанда меккені бейбіт қастерлі жер еткенімізді көрмей олар расында да жоқ нәрсеге сенеді алланың игіліктерін мойындамай ма аллаға жала жапқандардан немесе ақиқат аян болғанда оны мойындамағандардан өтер залым бар ма кәпірлердің тұрар орны тозақта емес пе біздің жолда күрескендерді әлбетте өз жолымызға саламыз алла қашанда да жақсы іс істегендермен бірге